Атбасар қаласындағы Олимп спорт кешенінде осы өңірдің танымал боксшыларын еске алуға арналған 2009-2010 жылдары туған жасөспірімдердің жарысы басталды. Оған еліміздің екі қаласы мен үш облысының өрендері қатысуда. Атбасар қаласындағы Олимп спорт кешені бүгін мерекедегідей безендірілген. Ортаға Ақмола, Ұлытау, Шығыс Қазақстан облыстары және Астана мен Алматы қалаларының жасөспірім қолғап шеберлері шықты. Олардың жүздерінен жеңіске деген жігер байқалады. Бәрінің де аймақтық жарыста жеңіске жеткісі келеді. Қасиетті Атбасар жеріне қош келдіңіздер. Біздің өлкеден талай әлемдік жарыстарда топ жарып, олимпиадаға қатысқан боксшылар бар. Олардың ізін жалғастырып келе жатқан інілері облыстық республикалық жарыстарда жеңіске жетуде, деді Атбасар ауданының әкімі Аманбек Қалжанов. Жарыстың ашылу салтанатынан соң алғашқы жұптар шаршы алаңға шықты. Қазақстан Республикасының аймақтық чемпионатының финалдық кездесулері Атбасар қаласындағы Олимп спорт кешенінде 25 ақпан күні өтеді. Қалымбек Мұхамедчанов, Михаил Майер, Мақсат Ысқақов, көкше ақпарат спорт.